алтын сақа еркесі желсімен. Ертелі бай болыпты. Байдың бірден перзенті болмапты. Құдай байдың жорақтығын біліп, оған бір емес, бірден 2 перзент беріпті. Бай бір күні жылқыларын алып көлге келсе, көлдің ішінде қып-қызыл болып өкпе жүріп жүр екен. Өкпені көрген жылқылар көл маңына жылмай қояды. Бір кезде бай қолындағы құрылымен өкпені түртіп қалады. Көптен мен шыға алмай жатыр едім. Жақсы болды ғой. Ой, Мұстан, мені жіберші. Жоқ. Осындай алтын беремін, мені босатшы. Жоқ. Мына жағада жайылып жүрген барлық жылқыларымды беремін, мені босатшы. Жоқ. Енді не беремін мен саған? Маған сенің ержүрек батыр балаларың керек. Не дейсің? Менің ержүрек батыр балаларым? Жарайды. Балаңды қай жерден бересің маған? Ертең мен мына ескі көштен көшемін. Сол көште ескі жұртта мен балаларымның жақсы көретін алтын сақаларын тастап кетемін. Сол жерден кездесіп балалармен жолығатын боласың. Сөйтіп байдың 2 баласы жолға шығады. Ағатай, алдымызда ұзын мен қысқа жол екен. Қай жолмен барамыз? Бауырым, ұзын жолмен барайын. Ел көріп, жер көріп қайтайын. Қайда кеттің? Ал барайын. Осылай 2 перзент алтын сақаға да жетеді. Келсе алтын сақаның қасында бір кемпір отыр екен. Шеше, ана сақамды берші. Шырағым, өздерің сүріп алыңдар мені. Сөйтіп, Мұстан ержігіттерге өздерінің түсуін талап етеді. Бірақ жігіттер ойланып тұрған кезде Мұстан Сіздерге дайындаған арнайы тапсырмаларым бар. Сол тапсырмаларды орындасаңыздар, алтын сақаларыңызды қайтарамын. Ал бауырым, тапсырмасын орындайық қане. Бауырым, бірінші сен бастай бол. Есептеп көр дейді. Қызыл, сары, жасыл, көк, ал 5 асық. Ендеше мен есептейін. 1, 2, 3, 4 асық жинадым. Ал келесің мына жерде. 1, 2, 3 асық. 1, 2, 3, 4, 5. 6 асық жинадық. Мұстан кемпір біздер 6 асық жинадық. Сөйтіп, ержігіттер Мұстанның бірінші тапсырмасын орындайды. Ендеше алтын сақамды бермеймісіз? Жоқ. Мұстан кемпір, жақсылықпен жүремейтін түрі бар бауырым. Мына жерде бір нәрсе жатыр. Қайда қарашы осы ойынды. Ал бауырым, сен баста ойын ойнап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Алақай! Алтын сақамыздікі! Осылай. Жоқ. 2 перзент алтын сақаға ие болады. Бір кезде олар құшақтасып жатыр. Ақылдаса бастайды. Бауырым, Мұстан бізді жіберетін емес. Ендеше біздер қашып құтылайық. Қашайық.
пәтер әкелеріне де оралады. Осылай балалар баймен қауышады. Мінекей ұлдарым, көрдіңіздер ме? Екеуіңіз тату дос болсаңыздар, біріккен бір тұтас елді басқаратын үлкен азаматсыңдар. Сіздерге сенімім молыңнан. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.